assaloma алейкум, aziz оқушылар! beshinchi класс математика сабағын басlаймыз бүгінгі темамыз натурал санларды бөлу бүгінгі теманы өтпестен алдын өткен сабақта сізлерге берілген үйге тапсырманы біргелікте тексеріп шығамыз үлі өнші беттегі 201-ші, 202-ші, 203-ші 204-ші есап һәм мәселелер үйге тапсырмаға берілген еді. Соны бізле біргелікте тексеріп шығамыз. 201-ші есап. Бұл есапта бізлер өзімізге қолайлы болған ұсылда шығаруымыз керек. А. 125 көбетілген қаусырма ішінде 8 көбетілген 9815 тен. Біздер бұны қолайлы ұсыл менен шығаруымыз үшін 9815 санын қаусырма сұртына шығарып, қаусырманың ішіне 125 көбетілген 8 деп аламыз. Тен. 9815 көбетілген қаусырманың іші 1000 саны келіп шығады. 9815-ті мұнға көбейтсек, 9 миллион 815 мұн саны келіп шығады. Сізлері де сондай болып шықты деп ойлайман. Кейінгі есапқа қарасақ, 202-ші есапта сырдың бақасы берілген. 8500. Біздерге 13 кіла сырдың бақасын табу, тапсырылған. 13-ті 8500-ге көбейтсек, 110500 сум келіп шығады. Бұның екінші есабында 5 классырдың суммасын табуымыз керек. Демек, 5-ті 8500-ге көбейтсек, 42500 сум келіп шығады. Жазып үлгірген болсаңыз, 203-ші есапқа қараймыз. 203-ші есапта бізлерге деталлар санын табуы тапсырылған. Демек, 13 көбетілген 17-і қосамыз 15 көбетілген 19-ға. 13-ті 17-ге көбетсек 211. 15 көбетілген 19, 285 бұл екі санларды қоссақ жауабы 506. жазып үлгерген болсаңыз кейінгі мәселеге қараймыз 204 ші мәселе бірінші жұмысшы үйлі жеті бұйым тайырлаған. екінші жұмысшы болса бірінші жұмысшыдан 12-ге кем детал таярлаған екінші жұмысшы болса 12-ге кем бұйым таярлаған демек 12-ге кем бұйым таярлаған болса бірінші жұмысшының ісілеген бұйымы үлі жетіден 12-ні айырамыз 45 келіп шығады демек екінші жұмысшы 45 бұйым таярлаған екі жұмысшы біргелікте 5 күнде неше бұйым таярлаған анықлауымыз керек екі, екі жұмысшы біргелікте 5 күнде тәрілаған бұйымды табуымыз үшін, екі жұмысшының үсілеген жұмысларын қосып, яғни 57-ні 45-ке қосамыз, ғам бұны 5-ке көбейтеміз. Тен, қаусырман үші, яғни 57-і қосылған 45, 102, көбейтеміз 5-ке. Демек, екі жұмысшы біргелікте 510 бұйым таярлаған hamмеңіз жазып үлгерген болсаңыз бүгінгі таза темамызға өтеміз бүгінгі темамыз натурал саңларды бөлу бірінші а бөлінген б тең жазуындағы хәріплер нені аңлатады екінші бөлудің дұрыс орынланғанлығын қалай тексерледі. үшінші көбейтудің дұрыс орынданғанлығы қалай тексеріледі бірінші сұрауға жауабымыз а бөлінуші б бөлуші һәм с деп аталады бөлудің дұрыс орындланғанлығын білуіміз үшін егер бөлуші һәм тиіндінің көбеймесі бөлушіге тең болса дұрыс ал кері жағдайда болса на дұрыс орыланған болады үшінші сұрауға, егер көбеймені көбейтушілерден біріне бөлгенде екінші көбейтуші пайда болса көбейту дұрыс орыланған, ал кері жағдайда на дұрыс орыланған болып есапланады бүгінгі тема түсінікілі болса біргелікте есаплар шығарамыз Сабақлығыңыздың 49-ші бетінде 205-ші есап берілген. Бұл есапта бізлер натурал санларды бөлуді біргелікте шығарамыз. А. 512-ні бөлеміз 16-ға. Тен 32. Бұл жерде бағана айтылғандай, 512 бөлінуші, 16 бөл 32 саны болса, тиінді деп аталады кейінгі есапларды ұсы бойынша шығарамыз. Б. 1980 бөлінген 36 тен 55 саны келіп шығады. Д. 1530 бөлінген 15 тенді 102. Е. E. 1050 бөлінген 15 тенді 70. Ф.

тең 707. жазып алған болсаңыз кейінгі есаптыға өтеміз бұл есапта түсіріліп қалынған санларды табуымыз керек һәм көп нөхат о'рнына қоямыз үш көбетілген көп нөхат тең 36. Үсы көп нөхатты табуымыз үшін үлгіге қараймыз 36-ны үшке бөлсек Яғни тиндіні бөліну үшіге бөлсек, 12 саны келіп шығады. Көп нұхат орнындағы сан 12. Б. 2 көбейтілген көп нұхат тен елі. Бұл да ұсылай шығарлады. Еліуді екіге бөлсек, тиінді 25. Демек 25 көп нұхат орнындағы сан hәмме жазып үлгерген болса 50-ші бетіндегі 210-ші маселеге қараймыз бұл маселеде пауыз өнімлерінің массасын табуымыз керек екі тәрезі берілген бірінші тәрезіде көк алмалар екінші тәрезде бірдей қызыл алмалар берілген а бірінші сөрекке қараймыз екі алманың массасы 350 грамм Біздер әр бір алманың массасын табуымыз керек. Демек, 350 грамды бөлеміз екіге. тінді 175 грамм. Демек, әр бір жасыл алмамыз 175 грамм. Екінші сөретке қараймыз. Үш алманың массасы 825 грамм. Демек, ұшы 825 граммды бөлеміз үшке тең тиінді 275 грамм. Демек, әр бір қызыл алмамыз 275 грамнан тура келеді. Үсі менен сізлерге үйге тапсырмаға есап беремен. Кітабыңыздағы 50-ші бетіндегі 211-ші, 212-ші, 213-ші есап хам маселелер. Қысының менен бүгінгі 5-ші класс математика сабағын жұмақлаймыз кейінгі сабақларда көріскенше хош, сау саламат болың